Армысыздар достар, бүгін сіздерге Writing English, яғни жазу ағылшын тілі бөлімін үйретуді бастайтын боламын. Бұл жердегі негізгі этап, эссе жазу этапы болып табылады. Сіздерге осыған дейін бір сыпыра ағылшынша тақырып, ағылшын тілінің тақырыптарын барлығын үйретумен айналыстым. Еске түсіру, кішкене былайша айтқанда негізгі грамматиканың барлығын дұрыстап жазалатын деңгейге келтіру болған болатын. Келесі этапымыз бұл эссе жазуды үйрену, достар. Мен сіздерге 7 түрлі қадам дайындадым эссе жазудың, солардың барлықтарын жеке-жеке қарастыратын боламыз, кеттік. Алғашқы қадам бұл step 1, pick an appropriate topic. Яғни, сәйкес келетін, өзіңізге жазуыңызға ыңғайлы болатын бір тақырып табуыңыз керек, достар. Decide what type of paper you want to produce. Paper деген сөздің синонимі бұл эссе деген сөз, яғни шығарма деген мағынаға келеді. Қандай шығарма жазатындығыңызға шешім қабылдаңыз дейді. Шығармалардың түрлері бірнеше түрге бөлінеді. Негізгі төрт түр мынау, достар. Narrative essay, persuasive essay, expository essay, descriptive essay болып бөлінеді. Соның ішіндегі narrative essay бұл бір оқиғаны, бір әңгімені баяндап беру жөнінде қолданылатын эссенің түрі. Бұл жерде tell a story or impart information about your subject in a straightforward, orderly manner, like in a story. Белгілі бір оқиғаны, белгілі бір информацияны, жағдайды қарсы тарапқа сапалы түрде, жаңдай қарапайым деңгей-деңгеймен, өзінің ретіменен жеткізіп беру, бір оқиғаны айтып беріп жатқандай жеткізудің жолын, сондай narrative essay деп айтамыз. Екінші түрлі эссе бар, бұл persuasive essay. Persuade деген етістіктен шығады, мына сөз сендіру деген сөз. Бұның синонимі convince деген сөз бар. Convince the reader about some point of view. Яғни қарсы тарапты бір нәрсеге сендіру мақсатында жазылатын эссенің түрі болып табылады. Expository essay деген бар, бұл жерде expose деген сөзден шығады, яғни біреудің алдына жайып салу, көрсету деген мағынаны білдіреді. Explain to the reader how to do a given process. You could, for example, write an expository essay with step-by-step instructions on how to make a peanut butter sandwich. Деп мысал ретінде жазған. Бұл expository essay-да, достар, бір адым-адым жасалынатын әрекеттердің тізімі. Яғни, бірінші мынаны істеу керек, екінші мынаны істеу керек деген бір инструкция форматында, нұсқаулық форматында жазылатын эссенің түрі болса, төртінші эссе бар, бізде descriptive essay, to describe деген етістіктен шығады, яғни сипаттау, бір нәрсені әдемілеп көрсету. Бұл жерде сіз не істеу керек, сіз детальдарға, яғни белгілі бір жеке-жеке кішкентай бөлшекке дейін мән беріп көрсетуіңіз керек. Focus on the details of what is going on. For example, if you want to write a descriptive essay about your trip to the park, you would give great detail about what you experienced. Яғни, сіздің бір паркке баратындығыңыз туралы эссе жазып жатсаңыз, сол жердегі бүкіл детальдарды әдемірек сәндеп көрсету арқылы жеткізуді descriptive essay деп айтамыз, достар. Келесі түрлері бар эсселердің, бұл argumentative essay деп аталады. Яғни, бұл жерде take a position on a controversial issue and present evidence in favor of your position дейді. Бұл жерде controversial деген өте маңызды бір сөз бар. Яғни, аспаримый дейді ғой, яғни әр адам әр түрлі ойлауы мүмкін, кішкене бәсекеге салғыға түсуі мүмкін бір тақырыпты таңдайсыз да, сол тақырыптың ішінде өзіңіздің позицияңызды баяндайсыз. Мысалы дейік, коррупция дейікті. Коррупцияның болуы мемлекеттің ішінде негізі пайдалы тұстарда бар деген сияқты тақырыпты таңдайсыз да, соны белгілі бір нелермен, дәлелдермен, evidence дейді, дәлелдерменен өзіңіздің тарапыңыздан дәлелдеп көрсетуіңіз керексіз. Бұны argumentative essay дейді. Және compare and contrast деген эссейдің түрі бар. Compare деген салыстыру, contrast деген екі заттың бір-бірінен айырмашылықтарын көрсету үшін арналған эссе. Бұл жерде identify similarities and differences between two subjects that are typically under the same umbrella дейді. Бұл көбінесе IELTS-тың writing экзамендарында өте жиі кездесетін тақырыптардың бірі. Мысалы, бір зат, екі түрлі зат болса, бір жерде тұрған заттар деп ойлайық, солардың айырмашылықтарын, солардың ұқсастықтарын бір-бірлеріне сипаттау. Бұл енді IELTS емтихан жазу барысында сізге екі түрлі график беру мүмкін, сол графиктерді бір-бірімен салыстыра отырып жазасыз.
Бұл нағыз compare and contrast эссейдің мысалы болып табылады. Онда эссейлердің түрлері, достар. Problem solution essay дейді. Проблеманы шешуді көрсететін эссенің түрі. Бұл жерде describe a problem. Convince the reader to care about the problem. Propose a solution and be prepared to dismantle objections. Бұл жерде дейді бір проблеманы сипаттайсыз. Сендіресіз дейді оқырманды. Осы проблемаға назар аударту үшін сендіруіңіз керексіз. Мысалы дейді, global warming, әлемдегі жылыну процесі. Осы туралы сіз проблеманы баяндайсыз, түсіндіресіз. Одан кейін бұл global warming-нің қаншалықты зиян екендігін түсіндіресіз оқырманға. Содан кейін өзіңіздің бір шешіміңізді айтасыз. Одан кейін objections деген сөз, қарама-қарсы ойлар, пікірлер келетін болса, сол пікірлерді жою мақсатында, сол пікірлерді тоқтату үшін белгілі бір аргументтер айтып көрсетесіз. Осылай жазылатын эссенің түрін problem solution essay деп айтады, достар. Келесі қадамға өтеміз. Бірінші бұл эссенің түрін анықтап алуыңыз керексіз. Сіз қандай эссе жазатындығыңызды белгілеп аласыз. Бұл бірінші қадамда. Екінші қадамда brainstorm дейді. Яғни brainstorm орысша айтқанда. Бұл brain деген ми болса, storm деген жел деген сөз. Яғни миыменен біраз ойларыңызды бір ортаға келтіресіз. Қандай идеялар болуы мүмкін, әртүрлі нәрселерді жиыстырасыз бір жерге. Бұл жерде не дейді? Brainstorming is the process in which you come up with the essay topic. Brainstorm барысында, яғни brainstorm бір ойға, ақылға салу барысында сіз неңіздің, эссеңіздің тақырыбын анықтау үшін сізге бұл өте маңызды бөлім. Бұл жерде бір жапырақ қағаз алып, қағаздың бетіне не туралы жазғыңыз келеді, не туралы сіздің жандай болады, терең біліміңіз бар, жазғыңыз келеді, немесе сізге берілген бір тапсырма болатын болса, сол тапсырманың аясында идеялардың барлығын қағаз бетіне түсіруіңіз керексізді. Сол арқылы нақты не туралы жазатыныңызды анықтап аласыз. Аргументіңізді де сол жерде табасыз, шешіміңізді де, тезисіңізді де сол жерден табасыз. Бұл жерде you need to simplify, sit and think of ideas during this phase дейді. Бұл фаза барысында, яғни бұл этапта, бұл деңгейде сіз не істеу керексіз? Просто отырып, ойланып, әртүрлі идеяларды, пікірлеріңіздің барлығын ортаға салып, шешім қабылдау керексіз. Write down everything that comes to mind as you can always narrow those topics down later. Ойыңызға келген кез келген пікірдің барлықтарын қағаз бетіне түсіресіз де, солардың ішіндегі өзіңізге ең керек нәрселердің барлығын жазып біткеннен кейін ойыңыздың барлығын жинастырып, бір ортаға келтіріп аласыз. Narrow down деген сөз, осындай тіркес бар, бұл сузит дейді, орысшада сузит, яғни жіңішкерту. Бүкіл идеялардың барлығы шашыраңқы болатын болса, барлығын жіңішкертіп, бір ортаға алып келесіз. Use clustering or mind mapping to brainstorm and come up with an essay idea. Кластерге бөлу, немесе ойыңызда карталарды жасау арқылы ойыңыздың барлығын бір ретке келтіріп алуыңыз керексіз brainstorm барысында. Brainstorming can be a great way to develop a topic more deeply and to recognize connections between various facets of your topic. Brainstorm барысында сіз кәдімгідей тереңірек ойластыра аласыз бір тақырып бойынша. Сосын бір-бірлерімен байланысы бар тақырыптарды сол ортаға келтіру арқылы, ертең сол арқылы бір аргументтер қолданып, сөйлеміңізді, жаңағы параграфтарыңызды әдемілеп жазу мүмкіндігіне ие боласыз. Бұл брейнстормның маңызы өте зор, достар. Үшінші бөлім бар бізде. Research the topic. Бұл жерде сіз зерттеу жасау керексіз тақырып бойынша. Once you have done your brainstorming and chosen your topic, you may need to do some research to write a good essay. Яғни сіз белгілі бір brainstorm жасап, ойыңызды жалпы қалыптастырдыңыз. Мысалы делік, жаңағы алдындағы айтқандай global warming, әлемдегі климаттың өзгерісі жөнінде жазып жатсаңыз, климаттың өзгерісі бойынша қандай да бір идеяларыңыз, ойларыңыз келіп жатса, солардың барлықтарын примерін жазып шықтыңыз да, артынан research жасадыңыз. Research деген бұл зерттеу өте маңызды, неге дейсіз ғой? Ертең сіз кітаптардан алынған бір информацияны, сайттардан, белгілі бір сенімді сайттардан алынған ақпараттардың барлықтарын эссеңіздің ішінде көрсету мақсатында. Оларды көрсету арқылы сіздің айтып жатқан аргументтеріңіздің дәлелденген екендігін оқырманға жеткізу үшін бұл этап өте маңызды этаптардың бірі, достар. Ертең университетте оқысаңыздар да,
шығарма жазып, қандай да бір жетістікке жету үшін ғылыми зерттеулер жасаған кезде де бұл этапты жақсылап үйренген адам іштеңеден ұтылмайды. Көп нәрседе оңтайлы тараптарын көре алатын болады. Keep your research organized so it will be easy for you to refer back. Бұл жерде сіздің жаңа зерттеулеріңіздің барлығын ретін дұрыстап келтіру керек. Сосын барып келтірген ретке байланысты кері қайту мақсатында, яғни сол информацияларды, ақпараттың барлығын қай жақтан алдыңыз, қай сайттан, қай жазушының кітабынан алдыңыз, соның барлығын реттеп отыруыңыз маңызды, себебі эссенің соңында сіздің жаңа референс дейді, ол жер референс деп айтады ағылшыншада, қай сайттан нені алғандығыңыз бойынша ақпараттың барлығын көрсетуіңіз маңызды. Бұл жерде не дейді? Do not forget to cite your sources when writing your final essay. Соңғы эссеңіздің несін форматын жазып бітіп жатқан уақытта қай ақпараттың қай жақтан, қай автордан алынғандығын көрсетуіңіз керексіз. Бұл жерде өте маңызды этапымыз бар. Төртінші этап бар, достар. Төртінші қадам дейік бұл жерде. Develop a thesis дейді. Мынау thesis деген тезис деп аталады. Тікелей аудармасы. Бұл өте маңызды бөлім, достар. Маңызды бөлім деп айтып жатқан себебім, сіз бір эссе жазатын кезде мынандай бір нәрсені ойлаңызшы, бір воронка деп ойлаңыз. Воронканың бас жағында жоғары жағы кең болатын болса, төмен қарай кішірейген сайын бұл кішкентай бір тесікке айналып келеді, достар. Ол мысалы сүт құятын воронкалар болады, бензин құятын болады, есіңізге түсірсеңіз. Вот сол жердегі воронка сияқты қарайсыз эссеңізге. Алғашқы этапта сіз жалпы ақпарат беретін болсаңыз, жалпы ақпарат беретін бөлімнің соңғы сөйлемі тезис стейтмент болу керек. Бұл тезис деген сөз сіздің эссеңіздің негізгі идеясы көрсетілетін сөйлем деген сөз. Қараңызшы, your thesis statement is the main point of your essay. Көрдіңіз бе? Эссеңіздің негізгі идеясы, негізгі ойын беретін сөйлем болып табылады. Бұл өте маңызды. It is essentially one sentence that says what the essay is about. Бұл негізінде бір сөйлемнен тұратын кәдімгі бір statement, яғни бір пікір. Осы пікірдің ішінде сіздің эссеңіз не туралы болмақ, солардың барлығын қысқа нұсқа сапалы түрде жеткізетін сөйлем болып табылады. Бұл тезисті жақсылап жазуды үйрену керек сіздер, достар. The thesis statement should be broad enough that you have enough to say about it, but not so broad that you can't be thorough. Қараңызшы, бұл тезис стейтментте сіз жалпылама ақпарат бересіз, эссеңіз не туралы екендігін, бірақ тым жалпылама болып кетуі шарт емес, болмауы керек, себебі шашылып қаласыз екі ортада. Орташа деңгейде жалпы, мысалы, сіздің айтатын әңгімеңіздің барлығы нақты көрсетілу керек. Мысалдардың барлығын қазір көрсетем, сол мысалды түсінікті болады. Қараңызшы, мынандай тезис стейтмент болса. Everyone should exercise. Елдің барлығы жаттығу жасауы керек, дейді. Бұл жаман нұсқасы, яғни әлсіз тезистің түрі болып табылады. Қараңызшы, осындай сөйлем болатын болса, тезис ретінде everyone should exercise деп тұрса, онда мынандай сұрақ туады оқырманның миында. Не үшін мен жаттығу жасауым керек? What's in it for me? Мен үшін қандай пайдасы бар бұның деген сұрақ туындайды да оқырманда. Ал егер де нақты мынандай бір тезис жазылатын болса, Americans should add exercise to their daily morning routine because it not only keeps their bodies at the healthy weight, but also reduces the risk of high blood pressure. Байқасаңыз, достар, сөйлемдің мағынасын түсініп алайық. Американдықтар дейді, өмірлерінің таңғы бөлігінде, таңғы режимына не жасау керек дейді, жаттығуларды қосу керек. Add exercises. Өйткені, it not only keeps their bodies at a healthy weight. Ол тек қана адамдардың салмақтарын жақсы сапалы күйде ұстап тұрмайды дейді. Бірақ еще дейді, давление, яғни қан қысымының жоғарылауынан сақтайды дейді. Көрдіңіз бе, жаттығуды кімге жасатып жатыр? Қараңызшы мені. Here we've made several specifications, for example, дейді. Белгілі бір спецификалық мағына бердік та бұл сөйлемнің ішінде. Американдықтар, барлық әлемдегі адамдар деп айтып жатқан жоқ. Мысалы, бірінші сөйлемде бізде нақты бір әңгіме жоқ та, кім жасау керек екенін жаттығуларды айтып жатқан жоқ. Бұл жерде не дейді? Американдықтар деп специфик көрсетіп тұр. Таңертеңгі жаттығуды дейді, қандай жаттығу? Бұл жерде кешкі жаттығу басқа емес, нақты таңертеңгі жаттығу туралы әңгіме айтып тұр. Weight maintenance дейді, салмақты дұрыстау керек екендігі туралы пайдасы бар. Осы туралы айтады. Және
қан қысымын реттеу бойынша, қан қысымының проблемасын тоқтату бойынша әңгімелердің қан қысымын тоқтатуға әсер ететіндігін көрсетіп жатырды американдықтардың таңертеңгі жаттығуларды өмірлеріне енгізген кезінде. Бұл жерде біздің эссемізде не туралы айтылатындығы уже түсінікті. Американдықтардың, яғни кез келген адам емес, уже нақты көрініпті кім туралы жазылатындығы. Екінші, олардың таңертеңгі жаттығуды жасау керек екендігі және оның қандай пайдасы бар, салмақты сапалы түрде ұстап тұру плюс қан қысымы проблемаларынан арылту үшін пайдалы болатындығын көрсету мақсатында жазылған бір эссе екендігін түсінесіз мына сөйлемді оқу арқылы. Көрдіңіз бе, тези стейтмент нақты бір идея береді адамға. Осындай болу керек. Тағы бір мысал келтірейік, қараңыз. Reading can develop a child's analytical mind. Оқу дейді, кітап оқу дейді, баланың дейді аналитикалық ойлау қабілетін арттырады дейді. Бұл жерде can деген сөздер дейді қатты күшті бір мағынаны бермейді дейді сөйлемнің ішінде. Can деген болып тұрса, мысалы, тези стейтмент ішінде болмаған абзал бұл сөздердің. This thesis statement begs the question of how. If you are about to write several paragraphs about a topic, make sure you can confidently defend every point you make. Сіз thesis statement-ты жазып жатқан уақытта осы тезиске қарап, келесі параграфтарды, яғни келесі жазатын пункттардың барлығында сол тезистағы айтылған идеяны дәлелдеп көрсетуіңіз керексіз. Яғни тезистағы айтылатын идея сапалы болуы соншалықты маңызды. Өйткені оған көрсетілетін дәлелдердің барлығы тікелей сол сөйлемге тәуелді, достар. Сол үшін сіздің тезисіңіз өте күшті болу керек. Тезисіңіз кән, там, істей алуы мүмкін, бүйтіп қалса сүйтіп қалады деген нәрсе емес, нақты бір идеяны беру керек. Түсіндіңіз бе? Сол нақты идеяны беру үшін біз сөйлемді дұрыстап жазуымыз керек. Дұрыс нұсқасын көрсетейін, тура осы сөйлемді қалай әдемілеп жазуға болушы еді. Reading develops a child's mind by fostering comprehension skills, increasing vocabulary and exposing them to new worlds they might not otherwise encounter. Оқу қабілеті дейді, яғни көбірек кітап оқу дейді, балалардың миындағы дейді, ойлау қабілетін, яғни өмірге дағдылану қабілетін, сөздік қорын үлкейту жағын және әлемдік they might not otherwise басқалай жолменен өмірінде кездесе алмайтын өмірлік жағдайлардың барлығын көрсетіп үйрету үшін маңызды деп көрсетіп жатыр. Көрдіңіз бе, тезистің ішінде не туралы айтылып жатыр? Now we've not just stated that reading is good. Біз тек қана оқудың жақсы екендігін айтып жатқан жоқпыз. Біз бұл жерде не істедік? Мысал келтіріп жатырмыз да, sampling of all the benefits. Бүкіл пайдалы тұстарын нақты мысалмен көрсетіп жатырмыз. Ол қандай мысал? Жаңдай ойлау қабілетін, дағдылану қабілетін арттырады деп жатырмыз, сөздік қорын арттырады деп жатырмыз. Көрдіңіз бе, біздің тези стейтменттен кейін келетін әртүрлі келесі параграфтардың барлығы әрқайсысы осы тақырыптар туралы баяндайтындығын көрсетеміз. Үшінші параграфымызда біз не дейміз? Әлемдегі өмірлік жағдайында кездесуі мүмкін проблемаларды қалай шешуге болатындығын үйренетіндігіне көмектесетіндігін дәлелдеп көрсетіп жатырмыз. Көрдіңіз бе? Оқудың үш түрлі нәрсеге пайдалы екендігін көрсету арқылы біз тезис стейтментті сапалы түрде жазып шықтық деген сөз. Осы тезиске қарай отырып, яғни мына алдындағы сөйлемге қарай отырып, келесі параграфтарда біз осы эссені ашып мағынасын тереңірек түсіндіреміз. Яғни comprehension skill-ді қалай арттырады, осы туралы әдемілеп түсіндіреміз. Одан кейін сөздік қорды қалай арттырады кітап оқу арқылы, осыны әдемілеп түсіндіреміз. Үшінші бөлімде әлемдегі проблемалардың қалай шешуге көмектеседі, оны анық түрде көрсетеміз. Осылайша біз эссемізді сапалы түрде жазаламыз, достар. Кеттік. Келесі бөлім бар бізде. Келесі қадам бұл outline and essay дейді. Outline your essay. Outline деген сөз сіздің эссеңіздің скелетін сапалы тұрғызу деген сөз. Яғни не туралы айтасыз, өзіңіз картасын көру керексіз. Бұл деген сөз, this means you want to essentially draw the skeleton of your paper. Writing an outline can help to ensure your paper is logical, well-organized and flows properly. Бұл жерде сіз скелетін құрастырасыз эссеңіздің. Яғни жалпылама тақырып барысында,
introductory point дейді, жаңы ең бірінші бөлімінде не туралы айтасыз, тезис стейтментіңіз не туралы болады, одан кейінгі параграфтарыңыз не туралы болады, осылардың барлықтарын мен мынау карта бойынша қарайсыз. Outline деген осылай жазылады, достар. Introductory part, яғни сіздің эссеңіздің алғашқы таныстыру бөлімінде 3-5 сөйлемге дейін жазасыз. Осы жерде сіз не туралы айтасыз, осыны outline-да жазып көрсетуіңіз керексіз. Нақтылап көрсетіп алсаңыз өте жақсы. Тезис стейтментіңіз қалай болады, оны жазып аласыз outline-ның ішіне. Одан кейін тезистің ішінде көрсетілген пункттар бойынша 3 түрлі пункт жазсаңыз, әр пунктты әр түрлі параграфтың ішінде ашып тұрып түсіндіруіңіз керексіз. Бұл параграфтарды жазу барысында, достар, сіз supporting fact, яғни идеяңызды қолдайтын бір фактілердің барлығын көрсетуіңіз керексіз. Ол бір. Екінші, сөйлемдерді жазу барысында, параграфты жазу барысында transition дейді. Яғни transition деген бір сөйлемнің екінші сөйлемге өту жағын, ол transition words деген арнайы бір сөздердің жиынтығы бар. Бұларды мен сіздерге беремін келешекте. Сол сөздерді қолдану арқылы параграфыңызды әдемілеп көрсетуіңіз керексіз. Мысалы, first of all, бірінші жағдайда, яғни во-первых деген сөзе, the idea of reading of the child gives us a lot of benefits деп бірінші параграфты бастап атқандыңызды first of all деген сөз арқылы сіз көрсете алдыңыз. Одан кейін moreover деген сөз бар, оған қоса деген сөз, ол жүй екінші параграфтың басталып атқандығының белгісі. Осындай сөздерді дұрыс қолдануды үйрену керексіз. Transition words деген бұл өте маңызды бөлім, достар. Ең соңында conclusion болу керек бізде. Conclusion деген қорытынды. Яғни қорытынды кезінде сіз мына тезис стейтментте айтылған идеяны paraphrasing жасайсыз, яғни парафразировать етесіз. Бұл деген сөз басқаша сөзбенен әдемілеп тағы да жеткізесіз. Яғни бұл эссе барысында қорытындылай келе сіз мынау заттарды анықтап ашып көрсеткеніңіз туралы баяндап айтуыңыз керексіз. Бұл outline бөлімін дұрыстап жазған болсаңыз, онда эссеңізді жазу барысында сіздің алдыңызда бір GPS тұрған сияқты болады да, яғни картаңыз тұрады алдыңызда. Қай жаққа қалай бара жатсыз, мәтіндерді қалай құрастырасыз, осы outline-ға қарап жасайсыз. Одан кейінгі бөлім бар, 6-шы бөлім, бұл write the essay, яғни 6-шы қадам дейік. Бұл жерде уже сіз жазуға кірісесіз. Жазу барысында outline-ға қарап отырасыз, тезис стейтментіңізге қарап отырасыз, параграфтардың пункттарына қарап отырасыз. Уже сізге картаңыздың бәрі қолыңызда тұрғандықтан оқу жағы, жазу жағы оңай болады. Мына жерде белгілі бір ережелерді жаздым, эссе жазу барысында не нәрсеге назар аудару керек. Бұл жерде once you have an outline, it's time to start writing. Write based on the outline itself, fleshing out your basic skeleton to create a whole, cohesive and clear essay. Cohesive деген сөз бір-бірімен байланысы бар параграфтарды жазу арқылы мына скелетіне сай белгілі бір эссені тұрғызасыз деген сөз. Here are some things to remember. Белгілі бір заттар бар, есте сақтау керек. Revise for clarity. Clarity деген сөз анық деген сөз. Яғни эссеңізді жазып жатқан кезде анықтығына назар аударасыз. Дұрыс жеткізіп жатсыз ба? Сөйлемдер бір-бірімен байланысты ма? Идеяны нақты жеткіздіңіз ба? Consistency. Бір-бірімен жалғастырымдылық бар ма? Структурасы дұрыс қарастырылған ба? Осының барлығын қарауымыз керексіз. Thesis statement дұрыс ба? Әрбір параграфтың өзінің ішінде topic sentence деген болады. Яғни параграф не туралы екендігін көрсететін сөйлем болады. Сол сөйлемді нақтылап жазуды ұмытпауыңыз керексіз. Одан кейін әрбір параграф бір-бірменен етене байланысып тұру керек. Яғни flows together. Бәрі бір-бірмен тікелей байланысы бар сөйлем екендігін көрсетуіңіз керек. Transition-дарды қолдану керексіз дұрыстап. Одан кейін transition words are the glue that connects every paragraph together. Көрдіңіз бе? Transition word-тар маңызды. Әрбір параграфты бір-біріне желімдейді бұлайша айтқан кезде. Одан кейін жазып біткен соң reread your introduction and conclusion. Яғни жазып біткеннен кейін ең соңынан бастапқы бірінші жаңда introductory параграфыңыз бен соңғы қорытынды параграфыңызды қайтадан оқып шығыңыз. Will the reader walk away knowing exactly what your paper was about? Сіздің эссеңізді оқып шыққан оқырман сіздің эссеңіз не туралы екендігін оқып біткен соң түсінеді ма, түсінбейді ма? Сол нәрсеге назар аударыңыз. Яғни оқырманның ойы тарапынан қарастырып барып тұруыңыз керек та эссені жазып біткен кезде. 7-ші бөлім бар, бұл жерде 7-ші қадам дейік. Check spelling and the grammar. Spelling деген сіздің жазуыңыз, яғни әріп қалып кетпеді ма, сөздер қалып кетпеді ма, солардың барлығын тексересіз, одан кейін грамматикасын тексересіз. Revise for technical errors. Техникалық тұрғыдан қателер бар ма, соны тексересіз. Грамматикасын, пунктуациясын.
әріптердің қалып кетпеуін бәрілігін тексерсіз. You cannot always count on spell check to recognize every spelling error. Ана Google-да немесе Microsoft Word-та сіздің қатеңізді тауып беретін өзінің функциясы бар, тек қана соған сеніп қалуға болмайды. Өйткені кейбір жерде, мысалы, бір сөздің жазылуы мен екінші сөздің жазылуына ол автомат болғаннан кейін, жаңағы компьютер болғаннан кейін назар аудармай қалатын тұстары болады. Сол жерлерге қатты ескеріп мән беруіңіз керексіз. Жалпы алғанда эссе жазудың жүйесі осындай, достар. Сіздер барлық нәрселерге назар аударып, осы видеоны көріп шығып, керек болса бірнеше қайтарып көріп, сосын бір эссе жазуыңыз керек боласыздар, достар. Бірінші, екінші, бесінші эссеге дейін қателеріңіз болады, проблема болады, структураны түсінбейсіз, бірақ одан кейін уже сізге өмір жеңіл болады. Эссені дұрыс жазуды үйренсеңіз, IELTS-тың бір бөлімінен өте жақсы бал жинай алдым дегеніңіз болады, достар. Яғни өзіңізге өзіңіз көп пайдалы әрекет жасайсыз деген сөз. Эссе жазу процесіне бүгіннен бастап кірсеміз, үйренген грамматикаңыздың барлығын осы жерде көрсете алуыңыз керексіз. Ол жерде сіз present simple-ды да, past simple-ды да, conditional-ды да, present perfect-ты да, барлығын көрсете алуыңыз керексіз, достар. Бұл өте маңызды бөлім болып табылады. Назарларыңызға рахмет, сіздерге сәттілік тілеймін. Бұл менен эссе әлі біткен жоқ, әлі бір сыпыра видеоларымыз бар, осы туралы жасайтын. Так что сіздерге сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар.